Ал Екібастұздағы Богатырь көмір басшылығы 45,5 миллион теңге көлемінде қаржы жымқырған. Директор және басқа да басшылар бірлесіп, техникаға қажет жаңа бөлшектерді сатып отырған. Қаржылық мониторинг агенттігінің Павлодар облысы бойынша департаменті қылмыстық әрекетті анықтады. Автобаза директоры жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде басшылық қызмет атқаратын басқа тұлғалармен жүйелі түрде тауарлық материалдық құндылықтарды ұрлап, 45,5 миллион теңге көлемінде материалдық залал келтірген деген күдік келінді. Қылмыстық схема көлік құралдарының қосалқы бөлшектерін есептен шығару, жаңасын сатып алу және оларды орнатуды имитациялап құжаттарға қол қоюдан тұрды. Жаңа қосалқы бөлшектер болмағандықтан, арнайы техника істен шығып, ұзақ уақыт жұмыс істемей тұрған. Ал жоғарыда аталған тұлғалар жаңа қосалқы бөлшектерді сатып отырған. Аталған тұлғалар ұсталып, ұрланған жүк көліктерінің қозғалтқыштары мен беріліс қораптары тәркіленді. Сот олардың кінәсін толық мойындауына байланысты күдіктілерге қатысты үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасын қолданды. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.